Жаханнан дабрер ақпар, Италияда демографиялық дағдарыс соңғы 30 жылда табиғи өсім жоқ. Осылай жалғаса берсе 2070 жылға қарай 60 миллионға тарта халық саны бірден 12 миллионға қысқарады дейді сарапшылар. Елдің статистика жөндегі ұлттық агенттігі туу көрсеткішінің төмендеп, қарттардың көбейгеніне дабыл қағып отыр. Себебі қазірдің өзінде Италияда қарияларды зейнетақымен қамтамасыз ету оңай болмай тұр. 1993 жылдан бері бала туу азайып, өлім жітімнің көбеюі, халықтың қартаюы қасірет. Біз туу көрсеткішін көбейту үшін демографиялық саясатты өзгертіп, қолдан келгеннің бәрін жасауымыз керек.